Таңнұр болсын қымбатты көрермен, тікелей эфирдеміз. Таңшолпандар қарай жалғастырайық. Бүгін халықаралық спорт журналистері күні. Осыған орай біз студиямызға арнайы спорт комментаторлар Әсел Әбілбек пен Айбек Намазбаев маздан шақырып отырмыз. Таңнұр болсын. Қош келдіңіздер. Мереке құтты болсын. Рахмет. Иә, енді алдымен Айбек мырза алғыс білдіргіміз келіп отыр. Жаңа Таңшолпанның алдында біз студияға кешігіп шығуымыздың бас себебі АқШ пен Уругвай матчын жүргізіп, одан кейін біздің бір ауыз сөзімізді жерге тастамай, ұйқысын қиып, әлі ұйықтамай. Ұйықтап тұрмын қазір. Қазір ұйықтаймын десеңізші. Қазір ұйықтаймын. Иә. Енді бүгін дәл қазір тақырып жалпы комментаторлық жайында өрбімек. Ең алғаш рет осы комментаторлыққа келуіңіздің ең басты себепкері кім? Және бұл жалпы бағыт сізді несімен қызықтырды? Енді бұл жерде тәжірибе жөнінде Әселдің жоғары екенін білейік. Бұл жерде енді Әселдің менен гөрі осы комментаторлыққа келуінің жылдар бойы осы бір еңбегін жоққа шығармау мақсатында мен сөз кезегін өзіңізден бастадым деп отыр. Содан кейін барып. Және қыздың жолы емес. Иә. Иә, рахмет жігіттер. Негізі мен өзім волейболды өте қатты жақсы көремін, бала күнінен ойнаймын. Сондықтан осы Қазспорт арнасынан ұсыныс түсті. Мүмкін волейболдың ережесін білесің, бізде ақыры қыздар жоқ спорт комментатор. Енді өте сирек бар болғанымен өте сирек. Сондықтан да келіп ойынды жүргізіп көрді. Алғашқыда сол ұлдардың ұлттық лигасы болып жатқан Қазақстанның клубтар арасындағы ойын. Бірінші рет көрдім жүргізіп. Өте қатты ұнады. Комментатор болу деген, бірақ ол кезде ерсін ерік. Біздің әріптесіміз сонымен бірге шыққа болатынмын. Мен оған қалжыңдап айтамын ұстазым деп. Содан басталып кетті барлығы мінекей үшінші жыл қатарынан тек ұлттар лигасы, ұлттық лиганы жүргізіп жүрмін волейболдан. Ұлдар, қыздар. Негізі мысалы біздің елімізде бір спорт түрінің комментатор болса, бірден өзге спорттардың барлығын емін-еркін алып кете береді. Иә, тәжірибенің арқасында. Дейді, иә. Енді үш жыл болып қалыпты, бәлкім басқа бір спорт түрі? Бұйырса, мүмкін олимпиадада жаңа спорт түрінен Қазспортта менің даусымды естіп қаларсыздар деп па? Жоқ, әзірге белгісіз деген менде сол волейболды ғана комментаторлық етіп жүрмін. Өйткені ішіне кіріп, оның алдағы уақытта олимпиадада болып жатса да белгілі бір спортты ғана қамтығым келеді. Егер ұсыныс болып жатса, құлаққа істейсіз ба? Дәл осылай ұйқыңыз келіп отырған сәтте, мысалы бір ашайық, мысалы тікелей эфир барысында бір шатасып, ойыңыз мүлдем басқа жаққа кетіп қалып, болмаса бір сөзді айта алмай қалып, тағы басқа бір сондай бір сәттер болды ма? Әрине ондай. Енді біз негізінен мен сіз секілді осы облыстық телеарнада Ақтөбеде осы Таңшолпан секілді Қайырлы таң Ақтөбе бағдарламасын жүргіздім. Негізі мен студиялық жүргізушімін. Комментаторлыққа келуім. Мен алдап ұшақ алып келдім. Негізі комментаторлыққа келуімнің бас себебі осы бір негізі студиялық бағдарламада жүргеннен кейін футболды да жақсы көретінім, футболдағы түрлі бір жағдайларда жиі айтатынымды білгеннен кейін өзімді бір бағымды сынап көруді шештім. Жалпы негізінен осындай бір таңғы уақытта әсіресе енді әріптестеріміз айтып жатады, кейде ойыншыларды шатастырып аламыз, немесе ойынның нәтижесі деген секілді түрлі бір оқиғаларды шатастырып аламыз, бірақ дегенмен де менің бастағаным кеше әлі ондай байқалған жоқ. Бүгін жақсы өткен секілді. Бірақ сол сәттен көрерменді бір айтып жатқан пікірін бірден елестетуге болады, иә? Әдетте мысалы үйдегі енді ағаларымыз, алдыңғы буын өкілдері бірден ойыншы шатасып жатса, сынап жатады ғой. Скол сұғы болмаса, мынау карих қой қалай білмейді деген сияқты сынап жататын сәттер болды. Бірақ дәл сол мезетте енді ол автомат түрде мидың қатпарындағы ол бір жүйелерге байланысты, оны біз зерттеп көрген емеспіз. Бірақ десе де шынымен дәл сондай болады. Былай қарасаң өмірде күнделікті ұйықтап жатқан жерінен оятса да емін еркін айта беретін спортшылардың есімдерін тікелей эфир барысында шатасып қалып жататын. Енді оның барлығы тәжірибемен келетін дүние ғой. Барлығы мысалы енді алдыңғы буын ағаларымыз Ермұхамед Мәулен, Есей ағаларымыз тіпті ойыншылардың осы бутсыны немесе оның жүрісінен ақ таниды. Сондықтан мен ойлаймын, жүре бара осындай бір дәрежеге біздің жетеріміз. Қараса болды дейсіздер ғой. Иә. Енді дәл қазір сіздермен бір қызық ойын ойнағым келіп тұр. Комментаторлықты сәл басқаша бағытта қолдансақ, мультфильмге. Сіз енді волейбол жүргізесіз, Әсел. Дәл сол ойыншыларды мультфильмдегі персонаждарды волейбол ойнап жатыр деп елестетіп көріңіз. Сонымен бір көрейік, иә. Жақсы, көрейік, иә. Көрейік, тәжірибе болсын. Ал алғашқы мультфильмді ұсынсақ әріптестер, ал міне. Бұны волейбол ретінде жүргізуіміз керек қой, иә. Дәл қазір соққы жасауға дайын секілді, алайда ойланып тұр, бұл жерде төрешімен келіспеушілік бар.
бар көрінгенде челлендж сұратама, қайтеді өзі. Төрешінің жауабын күтейік. Жоқ, бұл жерде төреші допты әзірге қай құрамаға беретінін де білмей тұрған секілді. Ага. Бұл жерде енді тонның негізі дұрыс шешім қабылдаған түсінікті қазір қақпа маңына қарай жақындаған сәт. Бірақ тышқан өз орнында том жақындады қақпаға бақталған соққа. Бірақ бүгінгі Португалияның қақпашы секілді бұл допты қайтарды. Ал қарсыластың келесі соққысы, бұл жерде енді қорғанысы мықты екенін көріп отырмыз. Сонымен келесі шабуылда қалай өрбітеді және бұл жерде енді бапкерлік бір нұсқаулық бар секілді. Қазір міне енді тышқанның келесі тәуекелін көріп отырмыз. Тағы да бір бағытталған соққыны көрдік, бірақ бұл қақпа бағанасынан биік кетті. Осы тұста енді Амангелді Сейтхан ағамыздың сөзі есімізге түседі. Алақандағыдай допты аюдың апанындай тұрған қақпаға дәл бағыттай алмау бұл не деген сұмдық деп. Тамаша, тамаша. Көп рахмет, алғыс білдіреміз. Енді тағы бір сұрақ, қазір енді Евро 2024 қызу үстінде жаңа айтып жатырмыз. Нада егер қақпа болса, ол Еуродан мүлдем гол соғылмайтын сияқты. Себебі жаңа айтып кеткен үлкен қақпаның өзіне соңғы кездері гол соғу мұң болып кетті. Бұның басты себебі не деп ойлайсыз? Әрине, енді Еуропа чемпионатында біз енді осы басталар алдында сіздерге қонақ болдық. Әсіресе фавориттердің барлығын тізбектеп шықтық. Франция, Португалия осылай ойнау керек. Енді бір соңғы Еуропа чемпионаты дедік. Бірақ дегенмен де шынтуайтын келген кезде ойындарына қарап, аздап көңіл күйіміз түсетін анық. Бір жайпап өту керек сияқты болған. Кеше енді Португалия мен Словения арасындағы ойын есеп 0-0, пенальтиде жол болып кетті ғой. Осындай кезде бір қалай айтсақ болады. Ойға біздің құраманың ойыншылары келе береді. Мысалы, сол Словенияны біз оталатындай бір дәрежеде жүреді. Максим Самородовтың өзі Ян Облақға баспен гол соққан кеше Криштиану Роналду соға алмаған кезде енді пенальтиді бірінші мүмкіндіктен соға алмай қалған деген сияқты. Енді сондай бір сәйкестіктер келіп жатыр. Демек алдағы уақытта бұндай ойындар арқылы негізі біздің де үмітіміз одан сайын басылады. Сол ойындарға қарап шүкіршілік етеміз ғой. Иә, алдағы уақытта біз де дәл осындай доп додасында өнер көрсетіп жатырмыз. Әсел, негізі футболға деген көзқарасыңыз? Жақсы, футболға деген негізі Евроны көретінмін, бірақ осы 2024-те шынын айту керек, топтық кезеңге қарап жүрген жоқпын, өйткені уақыттың тығыздығына байланысты. Дегенмен де хабардар болдым. Қыз балаларға айтшы, футбол деген жақсы ойын, ол бір доптың артынан 24 жігіт, 22 ойыншы жүгіріп жүреді емес. Негізі спорт қой, енді қанша әлемдегі үшінші спорт болу керек, қателеспесем, ең көп жиі қаралатын және ақшасы да көп спорт түрі. Сондықтан жігіттер мүмкін дұрыс қабылдау керек шығар, қыздардың футбол көруін көп жағдайда жігіттер қыздарда футбол көре ма деген сияқты қарайды. Сонда да өздеріңізге тартып алыңыздар, иә? Өте көп негізі қыздар жаңағы футболшылардың атын тіпті жігіттерден де артық білетін қыздар бар. Қазір ол ұғым жоққа шығарылған секілді, себебі біздің осы Еуропа чемпионатының студиялық бағдарламасында қыздар келіп өздерінің кәдімгідей ойын айтқан кезде әрине. Бірақ толықтай деп айта алмаймын, стереотип бар, ол стереотип бар, иә. Дегенмен де қыздар жақсы көреді футболды, көреді жігіттермен бірге қатар жаңа. Олардың көзқарасы бөлек. Иә, және алдағы уақытта егер біз дәл осындай үлкен додаға шығып жатсақ және сол жерге барып сол атмосфераны сезініп жатса, ол ойын мүлдем жоқ болатын сияқты, иә. Енді тағы бір ойын бар бізде. Жалпы әлемде түрлі спорт түрлері өте көп. Бір ел түсінбейтін жалпы не үшін ойнап жатыр, иә, ол жалпы не үшін керек деген сияқты, оның қызығы неде деген сияқты ойлар туындап қалуы мүмкін. Қазір біз алдымен бір видео нұсқасын ұсынайық, содан кейін барып мен ол спорттың жалпы ережесін кішігірім ақпарат беріп кетемін. Сіз ол спорттың қандай атау екенін табу керексіздер, қандай спорт түрі екенін табу керексіздер. Жақсы ма? Көрейік біріншісін. Мен жаймен оқи берсем болады. Бұл ойынды жапониялықтардың ерекше бір футбол деуге болады екен. Басты ерекшелігі ойыншылар өзара жарыспайды, қарсылас болып есептелмейді. Мақсат допты ауада ұзақ ұстау екен. Топтағы барлық қатысушы допты жерге түсірмеу үшін енді барын салады. Қазір мына арнайы бейне үзіктенде біз жапондықтардың қалай ойнап жатқанын, допты түсірмеуге тырысып жатқанын көре аламыз. Және бір қызы көрдіңіздер ме, 2 жастағы, иә. Аталарымыз ойнап жатыр десек болады. Қандай, иә, бұл спорт түрінің атауы қандай деп ойлайсыздар? Бір қарағанда
Жалпы ол спорт түрі емес қой, бірақ сепак такро деген бір спортқа келетін секілді. Себебі ол жерде енді теннис, волейболдың да бір стиліне келеді. Бірақ бір ерекшелігі ол жерде енді қолмен емес, аяқпен ойналады. Және үлкен кісілер ғана. Бірақ ол жерде енді жас ерекшелігі. Мен бір қосымша былайша айтқан кезде бір жеңілдік айта аламын. Біздің қазақтың көлігі деп аталып кетеді ғой, бір атауы мен бір көлік соған ұқсайды. Жоқ. Көліктердің ішіндегі мына заманауи көліктердің ішінде біздің ұқсайтын бір көліктің атауына келеді. Кобальт па не? Жоқ жоқ. Сіз жәлі сәлі басқа бағытқа кетіп қалдыңыз. Қазақтың көлігі деген не? Қазақтың көлігі деген Тойота болған шығар деп айтты. Атауын айтайын. Кемари спорты. Камри ғой, а? Кемари, Кемари спорты. Кемари деп аталады екен. Дәл осылай, яғни допты жерге түсірмеу керек. Бізде негізі бұрын бала күнімізде ойнайтын едік қой, бірақ түсіріп алсақ, яғни қақпаға тұрып, өзара бір ережелер ұйымдастырып, бір тебетінбіз, сондайтынымыз бар еді. Келесі бір міне бастасақ видеосын, мен ақпаратты оқи бастайын. Сонымен 19-шы ғасырдың соңында ақшта пайда болған бұл спорт түрі әлемнің бірқатар елінде танымал деуге болады. Велосипедпен жүріп қақпаға доп салудың қаншалықты енді қиын екенін дәл осы ойыннан түсінсеңіздер, білсеңіздер болады. Бұл спорт түрінің атауы қандай? Велобол шығар. Велобол. Қандай? Велобол. Өте дұрыс, тамаша. Я, білдіңіз бе әлде? Жоқ, білген жоқ, мен де. Логика. Енді вело мен допты болды қосындысы, бұл велобол. Мен де сөйтіп ойлап отырмын, немесе байк доп, байк. Бір жағын байқа қараған кезде, мына ағылшын тілі сияқты, иә? Тек логиканы қоса салып. Сол логиканы ғана сен. Тамаша. Келесі бізде тағы бір спорт түрі бар. Үшінші бейнені бізге берсеңіздер, міне. Бұл да футболдың бір түрі, топта 5 ойыншы болу керек екен, әлбетте ауыр техника болғандықтан қауіпсіздік ескерілу керек. 20-шы ғасырдың ортасында Францияда пайда болған екен бұл спорт. Мотобол шығар. Мотобол өте дұрыс. Я, енді. Жоқ, футбол десе. Қалай ол? Доп бар ғой деп. Я, дәл осындай ойын түрлері, енді жаңағы алғашқы спорт түрінің ғана кішкене атауы енді не үшін олай болғанын біз түсінбедік, бірақ десе де велобол мен мотобол былайша айтқан кезде ойға салсаң негізі келеді, иә? Өте тамаша. Енді қызық екен, рахмет. Бізді көріп отырған қазір қаншама жас буын бар. Дәл сіздер сияқты қазспорт арнасында комментатор болғысы келетін азаматтар көп, иә? Жалпы мен футбол комментатор болмаса спорт журналисті болсам деген азаматтардың бір арманына, үміттеріне тағы да бір серпін беру мақсатында сіздердің тараптарыңыздан бір былайша айтқан кезде бір кеңес болса, спорт журналисті болу үшін, спорт комментатор болу үшін дәл осындай бір дүние жасап жүрсеңіздер, оқи жүрсеңіздер деген. Әрине, енді бұл жерде мен комментатор емес, спорт журналист ретінде айтқым келеді. Себебі әр спортқа деген махаббатың сенің ол сүйікті табысыңа айналуы мүмкін. Сондықтан да белгілі бір спортқа мақсат қойып, сол спорттың жілігін шағып майын ішсең, әрине сен сол бір саланың нағыз бір хас шебері болатынына кәміл сенеміз. Себебі әрбір мысалы комментатордың өзі бір мысалы футбол жүргізетін болса, ол велоспортты немесе хоккейді жүргізе алмауы мүмкін. Ал егер футбол болатын болса, ол сол ойынды, сол матчты қызығырақ өткізеді. Сондықтан да егер де сол бір спортқа қызықсаңыз, спорттың ерекше бір түріне қызықсаңыз, болашақта әрине біздің арнадан бәлкім сізге орын табылады. Иә, жалпы айтарым, ешнәрседен қорықпау керек. Басты мақсат қойсаң, ол орындалады. Енді комментатор боламын деген жандарға белгілі бір спорт түрін білсеңіз, қорықпастан келіп, кастингте не болмаса өзіңіздің бағыңызды сынап көріңіз дегім келеді. Және спорт журналисті ретінде айтарым, иә, қазіргі уақытта спортты жиі жазып жүрмін. Спорттан хабардар болыңыз үнемі, өйткені спорт деген күнделікті дамып жатқан, күнделікті жаңадан шығып жатқан, жаңа айтып кеткенде ойыншылар, ережесі өзгеріп жатқан, сондықтан мүмкіндігінше барлығынан хабардар болыңыз деген келеді. Және дауысқа байланысты көп айтады, дауыс әдем болу керек шығар деп. Дауыспен де жұмыс істеуге болады, сондықтан өзіңізбен жұмыс істесеңіз барлығына қол жеткізе аласыз. Тіпті дамып жатқаны Айбектің қолындағы, мысалы доптың өзі ақылды доп. Бұл Еуропа чемпионатында ең ақылды доп деп есептеледі. Бұл егер ойыншының қолына тиетін болса, арнайы төрешілердің көмекшілеріне чип
белгі береді. Бірден белгі береді екен. Және де бір қызығы, қазіргі дамыған заманда әлеуметтік желі бар деген сияқты. Мысалы, Қазспорт арнасын, ұлттық арнаны, егер өзіңіз мен шебермін, мен комментатормын, мен өзгелеге қалған кезде жақсырақ пікірімді айталам десеңіз, видеоға өзіңіз сүріп, белгілеп жерсеңіз, егер шынымен шебер болсаңыз, міндетті түрде сізді шақыратыны бір күні сөзсіз. Ендеше тағы да мереке құтты болсын, студиямызға келгендеріңізге көп рахмет, алғыс білдіреміз, жұмыстарыңыздың жемісін көріңіздер. Және алдағы уақытта сізді басқа спорт түрінен көрейік. Бұйырса. Көп рахмет. Құмат түгірмен, ұлттық арна қосулы болсын. Алыстамаңыз.